Енді осы ла иляха илляллах Мухаммад расулуллахна калимату таухид деді. Таухид калимасы. Таухид дегеніміз не? Таухид дегеніміз бұл Алла Тағаланы бір деп білу. Алла Тағаланы бір деп білу. Яғни сіз ла иляха илляллах деп айтқан кезде ла иляха илляллах. Ла иляха яғни ешқандай құдай жоқ. Илляллах Алладан басқа. Сіз бірінші ла иляха деген кезде барлық құдай атаулысының барлығын терістейсіз, жоққа шығарасыз. Ешқандай құдай жоқ. Ла иляха илляллах Алладан басқа. Енді сіз осыны тіліңізбен айтқаннан кейін жүрегіңізге жақсылап енгізуіңіз керек. Егер жүрегіңізге осы таухид калимасы енетін болса, онда өміріңізде сондай бір ерекше өзгеріс болады, жүрегіңіз тынышталады. Неге? Өйткені жүрегіңіз бір Аллаға байланады. Алланы жаратушым деп білесіз, Алла Тағаланы рызық беруші деп білесіз, пайда зиян барлығы Алла Тағаланың қолында деп білесіз, өміріңіз бен өліміңіз, тағдырыңыз барлығы Алла Тағаланың қолында деп білесіз. Ал енді солай өмір сүрген адам бұл дүниеде сондай бір рахатта өмір сүреді. Ол рызқы үшін алаңдамайды. Неге? Өйткені сенің рызқың менің жауапкершілігімде деген оның Раббысы бар. Ол өмірі үшін алаңдамайды. Өйткені Алла Тағаланың жазып қойған әркімге өмірі бар екендігін біледі. Алла Тағала وَلِكُلِّ أُمَّةٍ أَجَلٌ فَإِذَا جَاءَ أَجَلُهُمْ لَا يَسْتَأْخِرُونَ سَاعَةً وَلَا يَسْتَقْدِمُونَ әркімге Алла Тағаланың белгілеп қойған ажалы бар. Кімнің ажалы келсе, уақыты келсе, оны ешкім кешіктіре алмайды, және сондай-ақ оны ешкім ілгерілете алмайды дейді. Сіздің өміріңіз, қанша өмір сүресіз, рызқыңыз, мұның барлығы сіз дүниеге келмей тұрып Алла Тағала жазып қойған дүниелер. Тек қана сол рызықты сізге халал немесе харам жолмен табу ғана қалады. Егер сіз Құдайдың рызық беруші екендігіне сеніп, Алла Тағала рызқымды жазып қойған, мен харам жолға ұрынбасам да Алла Тағала мен рызқымды жеткізет деп сеніп білсеңіз, халал жолмен рызқыңызды іздейсіз. Ал енді сіздің жүрегіңізде иманыңыз болмаса, жүрегіңізде иман болмаса, онда сіз әр нәрсе үшін алаңдайсыз. Жүрегінде таухид болмаған адам кез келген нәрседен қорқады. Ол өлімнен қорқады, ол жұмыстан шығып қалудан қорқады, ол тіпті жолын кесіп кеткен қара мысықтан да қорқады. Мынау жолымды кесіп кетті, болды, жолым болмайтын болды деп, ол жай ғана бағанағы көршіге өтіп бара жатқан сол үйдің тышқаны семізірек екен, біздің үйдің тышқандарынан гөрі сол дұрысырақ екен, соны барып жеп қайтайын деп кетіп бара жатқан мысық болуы мүмкін. Сізге, сіздің өміріңізге, сіздің рызқыңызға ешқандай қатысы жоқ. Бірақ сіз жолыңызды қара мысық кесіп өтсе, одан да қорқасыз, тұрып тұрған сыпырғыдан да қорқасыз, кез келген нәрседен қорқа бересіз. Неге? Өйткені жүрегіңізге әлгі таухид толық орнықпағанда. Ал жүрегіңізге толық орныққан кезде таухид деген нәрсе, сіз барлық күш пен құдіреттің иесі, рызық несібенің иесі, барлық Алла екендігін білесіз, барлық Алланың қалауымен болатынын білесіз, еш нәрсе Алла қаламаса сізге зиян жеткізе алмайтынын білесіз. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уасалам Ибн Аббас радиаллаху анхумаға үйретті ғой. Уа Ибн Аббас, егер бүкіл адамзат, бүкіл адамзат, яғни қазір әлемде 8 миллиард адам бар десек, 8 миллиард адам, оның ішіндегі байы да бар, патшасы да бар, басқасы да бар, барлығы жиналса, және бүкіл жындар жиналса деді, барлығы бірігіп саған бір зиян жеткізбекші болса, Алла жазбаған зиянды олар саған жеткізе алмайды дейді. Және солардың барлығы бірігіп саған бір пайда келтірмекші болса, Алла Тағала жазбаған пайданы келтіре алмайды дейді. Қараңызшы, қандай рахат нәрсе. Жүрегіңізге соны кіргізіп қоясыз, болды. Адамның
жүрегінде таухид болған кезде, жүрегі Аллаға байланған кезде, жүрегінде тәуекел болған кезде, ол харамға ұрынбайды, харам нәрселерге бармайды, харамнан ырызық іздемейді, ешкімнің ақысын жемейді. Неге? Өткені оның сондай құдіретті Раббысы бар, Алласы бар. Біз сондай деңгейге жетуіміз керек. Сонда біз шынайы Алла Тағаланы Раббымыз деген, Алла Тағаланы жаратушымыз деген, рызық беруші, пайда, зиян, өлім, өмір барлығы қолында деп білген жаратушы ретінде, құдайымыз ретінде қабылдаймыз. Ал егер тілімізбен Ла иляха илляллах Мухаммад Расулулла деп, бірақ ісімізде әр нәрсеге алаңдай беретін болсақ, әр нәрсеге жалтақтай беретін болсақ, кез келген нәрседен қорқып, харамға түсіп кетуге дайын тұратын болсақ, онда біз Ла иляха илляллах Мухаммад Расулулла дұрыс түсінбеген бол. Дұрыс түсінбегеніміз бол. Ла иляха илляллах Мухаммад Расулулла біздің тілімізден әрі қарай өтпегендігін білдіреді.